Олардың есімдері біздің жүрегімізде. Бүгін осындай атаумен рухани танымдық кездесу Қазмедиа орталығында өтті. Мақсат – өмірден өтіп кеткен журналист жазушылардың еңбегін ұрпақ санасында жаңғырту. Кеш бір минут үнсіздіктен басталды. Одан соң замандас әріптестері өмірден өтсе де көңілден өшпеген тілшілерді еске алды. Олардың Астананың өсіп өркендеуіне қосқан үлесі әңгімеге арқау болды. Өз уақытында қоғамның айнасы бола білген Фариза Оңғарсынова, Нұрғожа Ораз, Кеңес Юсуп секілді қаламгерлердің ғұмыры кеңінен сөз болды. Елбасымыз әрқашан осындай шараларға, мәдениет саласындағы шараларға ерекше көңіл бөледі. Және де осы бүгінгі кеш ол жаңағы рухани жаңғыру бағдарламасының бір жаңағыдай іске асуы деп айтуға болады.